7 türlü ilim bil degen babalarımızdın ösiyeti Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің жаңашыл жас ғалымдар үшін кәсіби ұстаным іспеттес. Ғарыштық технологиялардың тілін игерген мамандарымыз ел экономикасының әлеуетін арттыруға септігін тигізер жаңа жобаларды дүниеге келді. Мәселен, оқу ордасындағы жерді қашықтықтан зондтау орталығы 2018 жылдан бері геоақпараттық жүйелер және ғарыштық суреттер негізінде әртүрлі салаларға арналған геоөнімдер дайындауда. Геоақпараттық өнімдер деп жерді қашықтықтан зондтау, яғни бақылау деректері негізінде алынған сараптама нәтижелерін айтамыз. Сонымен бірге тағы басқа дерек көздердің картографиялық, статистикалық, метео мәліметтері пайдаланылады. Бұл жүйе ел экономикасының көптеген салаларына едәуір өзгерістер әкелуге таптырмайтын тәсіл. Әлемдік нарықта бәсекеге қабілетті болуға осындай инновациялық өнімдер тікелей жол ашады. Қазудың инновациялық жобалары деп аталатын бағдарламамыздың 5-ші шығарылымы жерді қашықтықтан зондтау орталығының жұмысына арналмақ. Жерді қашықтықтан зондтау орталығы 2018 жылдан бастап өз жұмысын жүйелей бастады. Аталмыш орталықтың негізгі қызметі әртүрлі кеңістіктік дәлдіктегі ғарыштық суреттерді алу, өңдеу және тарату. Осы ақпараттарды қолдана отырып, түрлі талдау жұмыстарын жасау, мониторинг жүргізу. 2019 жылы орталық Supermap компаниясымен серіктестік туралы келісімге қол қойды. Бұл келісім арқылы университетке Supermap GIS бағдарламалық жасақтамасын Орталық Азияда таратуға, оқытуға және техникалық қолдау көрсетуге құқық берілді. Бағдарлама бойынша біз ғарыштан түсірген түсірілімдерді өңдей аламыз, геопортал жасай аламыз. Геопорталға біз кәдімгі интернеттің порталында карталарды көре аламыз. Ондай карталар басқа салаларға өте пайдалы. Соны біз ұсынамыз. Мысалы, темір жолдың карталарын, автожол карталарын, ауыл шаруашылық жерлердің карталарын жасай аламыз. Мысалы, сондай қиын жағдай болғанда, өрт болғанда, мысалы, су басып кеткенде біз оны зерттей аламыз. Анықтай аламыз. Сонымен қатар орталықта Қытайлық ғылым академиясына қарайтын Сатси виртуалды станциясы жұмыс істейді. Бұл Куек-Лук режимінде Қытайдың 5 жасанды жер серігінен, ақштың Лендсет ғарыштық аппаратынан ұшып бара жатқан траекториясын көріп отырып, қажетті аумақтың суреттерін алуға мүмкіндік береді. Яғни ғарыш аппаратының көптігі қазақстандық басқа жүйелермен салыстырғанда мәліметтерді жылдам әрі жиі интервалмен алуға қолайлы жағдай тудырды. Бүгінге дейін орталықтың атқарған жұмыстары жетерлік. Мәселен, 2020 жылы Сардоба су қоймасы бұзылған кезде жерді қашықтықтан зондтау орталығы Қытай ғылым академиясына қарасты аэроғарыштық зерттеулер институтының мамандарымен бірлесе отырып, зерттеу жұмыстарын жүргізді. Осылайша қысқа мерзім ішінде су алған жерлердің ауқымын анықтап, зардап шеккен аумақтарды нақты анықтап берді. Біздің жерді қашықтықтан зондтау орталығымен бірнеше жобалар жүзеге асырылды. Солардың бірнешеуіне қысқаша тоқталып өтсем, Мақтарал ауданындағы су тасқынының жағдайы бәрімізге белгілі. Бұл апаттың салдарынан Өзбекстан мен Қазақстан жерлерін су басып өткен. Ең қарап отырғандарымыздай, су басқан аймақ Қазақстан аймағында 7 ауданды құрайды. Біз ғарыштық суретті талдай отырып, бөгет жарылғанға дейінгі және бөгет жарылғаннан кейінгі ғарыштық суреттерді алып талдадық. Талдау нәтижесі бойынша 60 мыңға жуық гектар жерді су басқан, оның 15 мыңға жуығы Қазақстанның аумағында жатыр. Бұл су басқан аймақтар елді мекендер мен егістіктерге зиян келтірген. Сонымен қатар апатты аймақтардың рельефін саралау барысында Қазақстанның аймағы еңісті жерде орналасқанына көз жеткіздік. Соның салдарынан бізге су тез арада жетіп, көптеген аймақтарды қиратып кеткен. Келесі біздің орталықпен жасалған маңызды жұмыстардың бірі бұл туристік маршруттарды және ондағы нысандардың схемасын, картасын жасау болып табылады. Сондайлардың нысандарын бірі Аюсай соқпағының туристік картасын біз жасап шығардық. Бұл жұмыстың басты ерекшелігі барлық мәліметтер сандық форматта сақталған. Бұл дегеніміз біз кейін мәліметтерді басқа форматқа экспорттауға, сонымен қатар геопортал құруға және де
мобилді қосымшаларға жүктеуімізге мүмкіндік береді. Бұл алынған нәтижелер, зерттеу нәтижелерін қолдана отырып, біз 3D модельдерді, сонымен қатар ақпараттарды көрсете аламыз. Бүгінгі таңда орталық мамандары мемлекеттік мекемелер мен ұйымдардан тапсырыс алуда. Сонымен қатар түрлі гранттық жобаларға қатысады. Жерді қашықтықтан зондтау орталығы мына бағыттар бойынша ғарыштық мониторинг қызмет көрсетеді. Орман және дала өрті кезінде, сел және су тасқыны кезінде, мал жайылымдарына, егістік алқаптарына, тұрмыстық қалдықтарды көметін нысандарға, геоақпараттық жүйе жасау және енгізу. Қазіргі таңда жаңа технологияға мұқтаж саланың бірі ауыл шаруашылығы. Мемлекет бұл саланың дамуына қыруар қаржы жұмсауда. Жерді қашықтықтан зондтау болашақта сол жерлерге егістік алқаптарын жоспарлауға, өнімділігін алдын ала бағамдауға жол ашады. Сонымен бірге табиғи апаттың алдын алу үшін де тиімді болмақ. Мәселен, мариналдық көлдер. Мариналдық көлдер мұздықтардың әсерінен таулы аймақтарда пайда болады. Бірақ тау құшағында тып-тыныш жатқан тұнық көл көктем жаз мезгілдерінде тасып, алапат сел туындатуы әбден мүмкін. Сондықтан соның салдарын болдырмау үшін орталықта бүгінде айтарлықтай жұмыстар жүргізілуде. 2021 жылы біз қаз селден қорғау мемлекеттік ұйымымен бірігіп үлкен бір жобаға меморандум жасадық. Біздің басшыларымыздың қатысуымен, ректордың қатысуымен ол жоба аясында біз мынау мариналық көлдерді автоматтандырылған мониторинг жасау жүйесін ұсынып отырмыз. Қазақстан бойынша 945-ке жуық мариналық көл бар. Оның 47 мариналық көлі өте қауіпті деп саналады. Сол 47 мариналық көлдің 14-і Алматының төңірегінде орналасқан. Сол мариналық көлдердің біз екеуінде болдық өзіміз. Қазіргі таңда енді пилоттық жобаны жасау сұрағы тұр. Сол мәселемен айналысып жатырмыз. Пилоттық жобамыз ойда да жүзеге асқан жағдайда осы қауіпті мариналық көлдердің бәріне автоматтандырылған интеллектуалдық жүйені қоятын боламыз. Яғни бұл жүйе бізге не береді? Бұл жүйе сол таулардағы көлдердегі судың деңгейін, ондағы температураны, ондағы ылғалды бәрін бақылап отыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар жаңағы мекемеде отырып геопортал арқылы сол жердегі жағдайды көруге мүмкіндік береді. Яғни судың деңгейі көтерілген жағдайда, болмаса су тасқыны болатын жағдайда алдын ала біліп, оның алдын алуға жаңағы мекемеге өте үлкен көмек болады деп отырмыз. Жерді қашықтықтан зондтау орталығы Қазақ ұлттық университеті студенттері үшін де пайдалы. Себебі бұл орталықтан білім алушы жастар тағылымдамадан өтіп, алған білімдерін іс жүзінде қолдана алады. Қашықтықтан зондтау орталығы көптеген салаларға едәуір өзгерістер әкелуге сеп болды. Қазіргі таңда орталық жұмысына Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің басқарма төрағасы ректоры Жансейіт Қансейітұлы Түймебаев қолдау білдіріп келеді. Ректорымыз бірінші келген күннен бастап осы орталыққа келді, біздің бүкіл жұмыстарымызбен танысты, көрді. Жалпы алдағы уақытта осы жергілікті атқарушы органдармен бірге жұмыс жасау керек деген сондай бір мақсат қойып отырмыз. Қорыта айтқанда, геоақпараттық жүйе мен жерді қашықтықтан зондтау мәліметтерін пайдалану жаһандану дәуірінде елеулі өзгерістер алып келуде. Әлем елдері мұны тиімді пайдаланып, тамаша нәтижелерге қол жеткізіп үлгерді. Мысалы, Малайзия мемлекеті осы технологияның арқасында ақылды қала жасап шығарса, Қытай төтенше жағдайлардың алдын алу геопорталын қолдану үстінде. Тіпті кейбір елдер логистика саласында геоақпараттық жүйелерді қолдану арқылы жүк тасымалын бақылап отыр. Егер мемлекет тарапынан немесе жергілікті атқарушы билік органдарынан осындай жобаларға тапсырыс түссе, біздің мамандар бәсекеге қабілетті жаңа жоба жасап шығаратыны сөзсіз. Бұл жоба Қазақстанға өте қажетті, өйткені көп салалар жаңа карталар пайдаланады. Мысалы, қаланың карталары жыл сайын өзгереді, жарты жыл сайын өзгереді. Оны бәрін өзгертіп тұру керек. Мысалы, геодезистер түсіріп жүргенде, олар мысалы, бір ай түсіретін түсірілімдерді біз спутниктен бір жарты сағатта түсіре аламыз. Оны біз өте пайдалы деп есептейміз.